Жаңақорған ауданында 58 жастағы ер адам қырым конго қанды безгегін жұқтырды. Науқас емдеу орнына ауыр халде жеткізілген. Науқастың диагнозы зертханалық жолмен нақтыланды. Қазіргі таңда ол Жаңақорған аудандық орталық ауруханасының жұқпалы аурулар бөлімінде ем қабылдауда, дейді мамандар. Қауіпті диагнозбен түскен науқас мал шаруашылығымен айналысады. Осыған орай эпидемиолог мамандар қора қопсыдағы төрт түлікті түгел тексерген, нәтижесінде сиырдан бірнеше кене табылған. Қазіргі таңда ауру ошағында санитарлық залалсыздандыру жұмыстары жүргізілуде. Ал ем алушымен қарым қатынаста болған адамдардың арасында конго қырымғанды безгегіне шалдығу күдік анықталған жоқ. Қызылорда облысында биылғы жылы конго қырым геморрой қызбасын 4 жағдай тіркелді. Соның мына соңғы жағдайы осы октябрь айында Жаңақорған ауданында тіркелді. Енді қазір науқастың жағдайы ауыр. Жаңақорған аудандық орталық ауруханасында жұқпалы аурулар бөлімінде ем қабылдап жатыр. Науқастың диагнозы клиникалық, эпидемиологиялық және зертханалық жолмен бүгінгі күнге нақтыланып отыр. Конго қырым геморрой қызбасы деп.